сәлеметсіздер ме оқушылар бүгін біз дүние жүз тарихынан 20 ғасырдың басындағы әлем бөлімі бойынша үшінші сабағымызды бастаймыз бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы 19 тоғызыншы ғасырдың аяғы 20 ғасырдың басында өнер қалайша өзгерді бұл сабақта біз 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы өнердегі негізгі ағымдар мен бұқаралық мәдениетті және оның қоғамдағы рөлін талдаймыз оқу мақсатына сай бағалау критерия. 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы өнердегі негізгі ағымдарды сипаттайды 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы бұқаралық мәдениеттің қоғамның рухани дамуына ықпалын талдайды балалар жиырмасыншы ғасырдың басындағы техникалық прогрестің дамуы адамның ақыл ойы мен санасына әсері қандай болды 19 ғасырдың соңы 20 ғасырдың басында жаратылыстанудағы революция дүниетанымдағы классикалық жүйенің дағдарсы өзгеріске ұшыраған өмір салтын қайта қарастыруға және оның мәні туралы мәселені ұғынуға итермеледі неміс философтары артур шопенгауэр мен фредрих нище қалаған өмір философиясының жақтастары рационализмге қарсы шықты ендігі кезекте артур шопенгауэр мен фредрих нище өмір философиясы туралы бейнебаянға назар аударайық 19 тоғызыншы ғасырдың соңы жиырмасыншы ғасырдың басында европа мен америка елдерінде елеулі өзгерістер болды сол заманның философиялық пікір алмасуларында бір біріне қарама қарсы көзқарастар мен теориялар қақтығысқа түсті бұрынғы философияны айыптай отырып сынға алды неміс философтары шопенгауэр мен мише негізін салған өмір философиясының жақтастары қарсы шықты нисшеннің басты философиялық идеялары дінді этиканы қазіргі мәдениет пен философияны өнер мен ғылым салаларын сынау мен қайта таразылауға негізделген христиандық пен рационализмді сынауға басты назар аударып бұлар өмірге құштарлықты езушілер деп санады ол осы езушілік әсерді адамның өмірлік күш қуатын босату арқылы жойып қайырымдылық мен зұлымдықтың сыртында тұрған жоғары адам болуға жол ашу керек деді шопенгауер мен шеннің өмір философиясы қазіргі заман мәдениетіне ықпалы зор болды философтардың еңбегінен қандай ой түйдіңіздер қоғамның мәдени өмірінің дамуында француз философы анри бергсонның интуиция туралы ой пікірлері үлкен әсер етті австриялық ғалым зегмун фрейд негізін салған психоталдау туралы ілім философияға тарихқа дін тануға мәдениет пен өнерді зерттеуге де таралды ал балалар бүгінгі сабақта өнерге байланысты қолданылатын жаңа термин сөздермен таныс болайық балалар ендігі жерде біз өнердің бағыттарына тоқталайық 20 ғасырдың басында неоромантизм яғни адамзаттың өткен мәдени мұрасын қайта пайымдап жаңамен сәйкестендіруге тырысқан бағыт пайда болды неоромантизм дәуірі арнасында әдеби символизм дамыды 19- шы ғасырдың 70-шы 70 жылдарында францияда пайда болған символизм өнердің басқа да түрлеріне театр музыка көркем сурет саласына үстемдік жасады Бенелі өнерінде модерн стилі жүзіге асты яғни модельді құрастыру тәсілі бұл тәсіл архитектурада айқын көрініс тапты эстетикалық символизмге нақтылық пен құпиялылықтың әлеуметтік пен жекеліліктің үйлесуі мифтерге көңіл бөлу мистикалық жаңалық пен жаңашылдықты іздеу өзгеше ойлау тән басты нәрсе мәңгілік әйел нәзіктігіне табынудың символы және ең жоғарғы кемелденудің жердегі бейнесі болды сонымен өнердегі неоромантизмдік бағыт театр және музыка өнерінде жүзеге асты музыка мәдениетіндегі неоромантизмде ричард вагнер жетекші орын алды жарық музыкат беру тәжірибесі музыкалық драмалар мистерий жасау жұмыстарымен александр скрябин айналысты ал балалар 20 ғасырдың басында кинематография саласында кино жұлдыздар макс Лендер, чарли чаплин андрей Дит әлемге танылды балалар ендігі жерде біз өнердегі жаңа шығармашылық ағымдарға тоқталайық осы заманның басында импрессионизм терең дағдарысты бастан кешірді французша импрессион әсер алу дегенді білдіреді өнердегі жаңа шығармашылықта француз суретшісі поль сезан алғашқы болып табиғат пен кеңістікті импрессионистік қабылдау шеңберінен шығып пост импрессионизмнің негізін қалады көзге көрініп тұрған нақты бір нысанды сипаттаудан гөрі ішкі жан дүниесіне үңілді пост импрессионизм Көркем сурет, сәулет әдебиет театр өнеріндегі жаңа шығармашылық ағымдарға жол ашты осы ағымдардың өкілдері өздерін авангардизм деп атауға ие болды авангардтық көркем суреттің дамуына кубизм ықпал етті бұл ағымның негізін салушылар француз суретшілері пабло пикассо марсель дюшан және Жорж брак саналды еуропалық мәдениет қытай үндістан жапония африка елдерінің мәдени мұралары яғни шығыс мұраларына көңіл аудара бастады 1913 жылы үнді жазушысы әрі ойшылы рабиндрат тагорға нобель сыйлығының берілуі осының дәлелі еді ал балалар 20- ғасырдың басындағы әдебиет дамуының ерекшеліктеріне тоқталсақ әлеуметтік теңсіздікті шығармаларына арқау етті француз жазушысы Ромен ұралан атақты суретшілер мен музыканттар туралы ерлікке толы өмір атты шығармасында көрініс тапты жан кристоф еңбектерінде шығармашылық адамның психологиясын рухани өмірдің күрделілігін суреткердің тағдыры туралы баяндады француз жазушысы анатоль франц өз шығармаларында зорлықты соғысты революциялық күш көрсету діни фанатизмді буржуазияның екіжүзділігін айыптады сол кездегі франциядағы өмір шындығын бейнеледі яғни тайс романы бар ағылшын жазушысы бернард шоу норвегиялық драматург генрик ипсен орыс жазушысы антон чехов өз шығармаларында драмаға проблемалық сипат берді жазушылар сыни реализмнің әлеуметтік әдебиеттерінің тамаша үлгілерін дүниеге әкелді неміс жазушысы томас ман ағылшын жазушысы герберт Уэллс, американдық жазушылар френк норрис джек лондон теодор драйзер болды ал енді балалар келесі кезекте тапсырма орындап көрейік 20 ғасырдың бірінші жартысындағы мәдениет пен қоғамдық ойдың дамуындағы жетістіктер бойынша кестені толтырыңдар тапсырма орындауда дискрипторларға назар аударайық яғни білім алушы 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы мәдениет пен қоғамдық ойдың салаларын атайды авторлар мен олардың ашқан жаңалықтарын біледі ашылған жаңалықтарының сипаттамасы мен нәтижелерін талдайды ал енді балалар келесі тапсырманы орындайық 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы өнердегі негізгі ағымдарды сәйкестендір тапсырманы орындауда дескрипторларға назар аударайық яғни білім алушы 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы өнердегі негізгі ағымдарды сипаттайды бүгінгі сабақты қорытындылай келе Өзіндік біліміңді төмендегі сұрақтарға жауап бере отырып тексеріп көр балалар келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар